Шымкент қалалық опера және балет театры 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай Тасқын Жармұхамедтің Домалақ ана операсын көрермен назарына ұсынды. Жаңа маусымның ашылу салтанатына қала әкімі Мұрат Әйтенов арнайы келді. Мереке қарсаңында әйелдер қауымын құттықтап жылы лебізін білдірді. Құрметті алтын құрсақты аналар, қаламыздың демографиялық өсіміне ел болашағы жас ұрпаққа тағылымды тәрбие беруде еңбектеріңіз орасан. Сіздер арқылы әрбір шаңырақ шаттыққа бөлініп, қуаныштың мекеніне айналып отыр. Қадірменді ханымдар, баршаңызды көктем мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, шаңырақтарыңызға бақ береке, барлық бастамаларыңызға сәттілік тілейміз. Мереке тағы да құтты болсын. Домалақ ана операсын сахналау егемен еліміз үшін тарихи оқиға, жаңа белес болып табылады. Қазақ тарихындағы аты аңызға айналған абыз аналарымыздың ішінде қасиетті домалақ ана туралы оқиға тарихи шындығының молдығымен дараланып тұратын шығармалардың бірі екендігі сөзсіз. Қазақ халқының өзіне тән қасиетті ана бейнесі домалақ ана операсында тереңдікпен жеткізілген. Идея авторы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Майра Мұхамедқызы, қойылымның композиторы Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі, халықаралық байқаулардың лауреаты Тасқын Жармұхамед, либреттосын жазған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Асхат Маемиров. Маусымның ашылуына біз өзіміз ырымдап осы аналардың батасымен жерге көреді ғой. Сондықтан театрымызға да сол аналарымыздың батасының бізге жаңағы арба қолдап жүрсе екен деп сөйтіп осы домалақ анамыз біздің ең бір маусымның ашылуына осындай жақсы күндерде жақсылықта халыққа арнап қойып жатқан спектакліміз. Енді бүгінде кеше де бүгін екі күн осы аналарымыздың құрметіне халыққа тегін көрсетіп атырмыз. Аналарды шақырып құрметтеп ұлықтап гүлімізді беріп осындай спектаклімізбенен көрсетіп атырмыз Шымкенттің халқына. Шымкентте 25 мыңнан астам көпбалалы ана бар. Олардың 2,5 мыңға жуығы алтын алқа иегері, 7500-ден астам ана күміс алқа иегері. Нәзік жандылар білім медицина саласында ғана емес, кәсіпкерлікте де ерекше көзге түсіп жүр. Бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербеткен ханымдардың мерекесі құтты болсын. Кенжехан Дүйсенбі, Нұрғожа Мамилов, Ербол Мақашев, жаңалықтар.